Семейдегі кәсіпкерлер кеңесі киім өндірісі мәселесін талқылады. Қазіргі кезде олардың көздеген мақсаты отандық өндіріс көлемін өсіріп, халықты бәсекеге қабілетті өніммен қамтамасыз ету. Шымкенттік полицей игі ісімен күллі республикаға танымал болды. Мүгедек қоларбаға таңылған қарияға көмек қолын созған тәртіп сақшысы көпшіліктің жүрегін елжіреткен. Қытай Халық Республикасында ән айтып танымал болған әнші Димаш Құдайбергеновтің анасы Светлана Айтбаева Ақтөбедегі музыкалық колледжге келіп студенттермен кездесті. Семейдегі кәсіпкерлер кеңесі киім өндірісі мәселесін талқылады. Қазіргі кезде олардың көздеген мақсаты отандық өндіріс көлемін өсіріп, халықты бәсекеге қабілетті өніммен қамтамасыз ету. Даму акционерлік қоғамы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында кезекті кәсіпкерлер отырысы өтті. Қазақстан Республикасы Білім министрлігінің бұйрығы бойынша орта білім беру ұйымдары үшін міндетті мектеп формасына қойылатын талаптарды бекіту жайында ортақ формаларды тігу мәселелері айтылды. Жеңіл өнеркәсіпті дамыту үшін қойылған талаптар күшейтілуде. Шығыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасы филиалының директоры Ардақ Әділжановтың мәлімдеуінше, Семейдің орта білім беретін мекемелерін толықтай мектеп формасымен қамтамасыз ету қажет. Қаңтар айында 2016 жылы министрлігінің қаулысы шыққан бұйрығы. Сол бұйрығы бойынша мектепте арнайы форма кию керек. Сол форманы кәсіпкерлер дайындап төмен бағамен бере алады. Бүгінгі күні қай жерде ондай киімдерді тігіп жатыр және де қай жерде алуға болады, ақпаратты осы кәсіпкерлер беруге және дайындап тігуге дайын отыр. Осыны бүгін біз әкімшілікті мына білім бөлімімен бірге талқылап атымыз. Яғни мына кәсіпкерлер санады 40-тан астам Семей өлкесінде мектеп бар. Әр мектептің әр оқушына егерде мектеп формасын осы кәсіпорындар Семейде салық төлейтін кәсіпкерлер сол киімді тігетін болса, ол біздің бюджетке 800 миллиондай ақша түседі екен. Яғни осы жұмысты кәсіпкерлермен бірігіп және де әкімшілікте білім департамент бірігіп жұмыс істеп жатырмыз. Іс-шара барысында прокурор қарамағында қоғамдық кеңестің жыл басынан атқарылған жұмыстары жайында баяндалды. Кәсіпкерлердің жеңіл өнеркәсіптегі басты атқарылатын еңбегі бизнес пен биліктің тиімді серіктестігі негізінде кәсіпкерлікті дамыту үшін жағымды жағдайларды қалыптастыру мәселелері негізгі бағыт ретінде қарастырылуда. Шымкенттік полицей игі ісімен күллі республикаға танымал болды. Мүгедек қоларбаға таңылған қарияға көмек қолын созған тәртіп сақшысы көпшіліктің жүрегін елжіреткен. Жасаған игі ісімен бүкіл елге танымал болған Нұрсұлтан Аманов өзінің бұл ісін азаматтық борышым дейді. Тіпті болмашы әрекеттің мұншалықты желге тарап кеткенін қаламағанын айтады. Бар болғаны қардан тазартылмаған жолдың бөлігінен өте алмай қиын жағдайға тап болған қарияны діттеген жеріне жеткізіп салдым дейді тәртіп сақшысы. Жұмысқа келгенімізде өзіміздің бірге істейтін коллектив балдар интернетте жүрсін деп айтты. Мен өз-өзіме сенген жоқпын, кейін барып қасындағы балдардың соткасымен көрдім. Қазақстан Республикасының азаматы болғаннан кейін көмектесу міндетті. Бұл Нұрсұлтанның алғашқы қайырымды ісі емес. Ол бұрын да игі істер атқарып жүрген екен. Қызметтестерінің айтуынша, аға полицей бірде бірнеше қаңғыбас марғауды бағып алған көрінеді. Осылайша полицейдің әрекеті көпті сүйсіндіріп, желі қолданушылардың разылығын алды. Тіпті арасында батыр атағын беріп, тәртіп сақшының қызметін жоғарлатып, сыйақы беруін сұрағандар да бар. Дегенмен мүгедек қартты өткелден өткізіп қана қоймай, арбасына отыруына көмектесіп, қарияны одан әрі діттеген жеріне жеткізіп салған полицейге ешқандай сыйақы берілмейді дейді облыстық ішкі істер департаментінің өкілдері. Өйткені бұл жағдай әркімнің азаматтық борышы және марапаттау қатарына кірмейді. Десе де аға полицей Нұрсұлтан Амановқа игі ісі үшін бір күндік демалыс берілген. Қытай Халық Республикасында ән айтып танымал болған әнші Димаш Құдайбергеновтың анасы Светлана Айтбаева Ақтөбедегі музыкалық колледжге келіп студенттермен кездесті. Димаш Құдайбергеновтың анасы мен ұстаздары бүгін әнші оқыған колледжге арнайы келді. Димаш 2014 жылы Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжінің академиялық ән орындау сыныбын үздік аяқтаған. Қазір Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті. Домбыра мен фортепианода еркін ойнайды. Бүгінгі шараға әншінің мектептегі сынып жетекшісі, анасы мен ұстаздары келді. Жас өнерпаздың балалық шағынан естеліктер айтты. Тек қана
ақ жол өмірде жолы болсын. Егер дені сау болса, әлде ол талай биіктерге көтеріледі деп ойлаймын. Біз сіздерге айтайын дегенім, мына біздің өзі еліміздің тәуелсіздік алғанына бар болғаны 25 ақ жыл болды. Бар болғаны. Осы біздің еліміздің болашағын жоғарыға апаратын, ілгерілететін, біздің еліміздің атағын көрсететін біздеріміз, дәлірек айтқанда сіздерсіздер осы залда отырған. Мен әншімін байқауынан кейін Димашты актер Джеки Чан арнайы іздеп барған жерлесіміз оған қазақтың шапаны мен домбырасын тарту етті. Актердің өтініші бойынша Нұрғиса Тілендиевтің әлқиссасын шертіп берген. Бүгінгі кездесу барысында Светлана Айтбаева болашақ музыканттарға тек вокалмен шектелмей ұлттық аспаптар тартып үйренуге кеңес берді. Мәселен, Димаш мәдениет саласының үздігі, күйші Жайлау Асылхановтан сабақ алған. Димашқа қазіргі таңда өте рухани демеу керек болып тұр. Ол әрбір турға, әрбір кезеңге шығу үшін сондай жауапкершілігі қиын байқау бұл. Сол кезде дем беретін, оның әрбір сахнаға шығатын шығармасын, образын керемет алып шығуына үлкен көмек беретін сіздердің осындай ықыластарыңыз. 4 жасынан бастап ән айтатын 22 жастағы Димаш Құдайбергеновтың бұл алғашқы жетістігі емес. Жас қанат республикалық байқауы, Восточный базар халықаралық байқауы мен Make in Asia халықаралық фестивалінің жеңімпазы, ал 2015 жылы Витебск қаласында өткен Славян базары халықаралық байқауының гран-прин жеңіп алды. Апта сайын бір ән айтылады. Ол ұйымдастырушылар береді. Әнші өз дайындап бармайды, мен осыны айтам деп. Өйтіп дайындайтын болса, Димаш деген 7-8 қазақша әнін жаңағы белгілі өзінің репертуарындағы күнделікті петы уже сондай дүниелерін программасын беріп қойды, бірақ оның біреуі де өтпей тұр. Шынын айту керек. Себебі оны ұйымдастырушылар тарапынан арнайы бағдарлама бойынша өздері тапсырма ретінде береді. Мысалы, бір аптада ол француз тілінде ән айтты ма, келесі аптада ағылшынша айтады. Қытайда өтіп жатқан «Мен әншімін» халықаралық байқауы 14 турдан тұрады. Сәуір айында қорытындылануы тиіс. Жерлесіміз сайыстың 3 кезеңінен кейін ең жоғары ұпай жинап көш бастап тұр. 11 ақпанда ол Қытай тілінде ән шырқайды. Димаш Евровидение халықаралық байқауына қатыспай-ақ мықтылығын дәлелдей алады. Бұл жас әншінің ұстазы Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Марат Әйтімовтің пікірі. Евровидение халықаралық ән байқауына Қазақстан қатыса алмайды, тек өзге елдің атынан шығу мүмкіндігі бар. Алайда Марат Әйтімов шәкіртінің бұл байқаусыз-ақ мықты екенін мәлімдеді. Біздің елдің әншісі қатысуына болады Евровидение байқауына, бірақ ол біздің еліміздің атымыздан емес, сол жаңағы өзіне шығуға рұқсат еткен Европа елінің атынан ғана шығуға рұқсат етіледі. Бүгінгі кездесуге жиналған жастар Димаш Құдайбергеновке арнап ізгі тілектері мен өлең шумақтарын арнады. Аспан асты елінде Қазақстанның намысын қорғап жатқан жез таңдай әншінің өнерін қалт жібермей бақылап отырмақ, асыға күтіп құшақ жая қарсы алатындарын да жеткізді.